қараңызшы сізге осы неге көп адамдар базар форматынан осы қазіргі реальный интернет маркетинг дейміз бе онлайн форматына ауысу өте қиын базардың енді ұзақ уақытқа бармайтыны былайша айтқанда көрініп жатты бізде нақты бір оған шешім болмағаннан кейін мен өзімнің енді жас бауырларым бар кәсіптен ақыл сұрайтын адамдар бар солардың барлығын ең бірінші жіберетін қателіктердің бірі негізі айналымымызда біздің 100 миллионға жақын айналым бар даже мамандардан да осы нәрсе байқалады да кіре салып үлкен зарплата алғысы келеді кіре салып жаңағы эгосы басым болады бір сәл кішкене бір қолын жұмсап күшін жұмсап бір компанияға жетістік әкеле бастаса бәрін мен істеп жатырмын деген ойға келіп қалады да өйткені енді әркім әртүрлі жұмыс істейді бізде келісіп қойған жерлеріміз бар біз оған ақша бермей түктіртіп алып товар дайын болғаннан кейін ғана товар өзімізге келгенде ақшасын береміз да жазып отыр ма нормально все қайырлы күн достар біз қазір өзіміздің кәсіптен нәсіпке алла қаласа тайыр нұғманмен деген жаңа рубрика ашып жатырмық формат сұхбат кәсіпкерлермен еркін форматта бұйыртса алғашқы қонағымыз сайын шәкен базардан қалаға көшкен көптеген қазақтардың арманы ғой біз енді біздің балалық шағымызда тіпті бізбен қатарлас бізден енді сәл үлкен алдымыздағы ағаларымыздың барлығы кім бай десе базардағылар бай дейтін едік та қазір бірақ енді өкінішке орай дейміз ба қуанышқа орай дейміз ба заман дамыған сайын ақпарат дамыған сайын қазір базар бұрынғыдай трендте емес сондықтан достар алла бұйыртса бірер минуттан кейін сайын шәкеннің офисінде жолыққанша офисіңізге қош көрдік қалайсыздар амансыздар ма жақсы аман жұмыс қалай болып жатыр жақсы шүкір рахмет кеше сапардан келдіңіз иә сапардан түрегелі қалай болып жатыр ағайындар түрегелі ақырындап жақсы болып жатыр жағдай барлығы жақсы ол жақта да не бітіріп келдіңіз турцияда жалпы енді өзіміздің компанияның келешегіне байланысты жаңа товар түрін көбейтуге байланысты солармен жұмысты ары қарай дамытулар мақсатында келіссөздер кездесулер ғой сол халықаралық деңгейге шығайын деп жатырмын халықаралық деңгейге шығайық деп жатырмын бұйыртса кеше байқап отыр ғой енді жаңалықтардан да карантин болып жатыр ол бір кәсіптеріңізге бір зиян келіп жатқан жоқ па да негізінде біздің осы жылғы карантинге байланысты біздің кәсібімізде керісінше жоғарылау болды өсу болды мысалға март айынан бастап наурыз айынан бастап біз офлайннан онлайнға өткеніміз үшін бір резко көтерілу болды да былайша айтқанда ол енді бізге онлайнға өткеніміз үшін формат ретінде бізге тиімді жағы да болды яғни бизнесімізге енді халыққа кішкене таныстыра кетейін сайын шәкен деген өзіміздің өмірбақи барахолкада жүрген базардың бас аяғында бірнеше жыл бір 10 жыл бар шығар сәке иә 10 жылдан да бар 10 жылдай оптовик болған мынау балалар аяқ киімі одан кейін шлепкалар сататын мен есімде бар иә әйелдердің аяқ киімі сол ең бірінші осыдан бір екі жыл болып қалды ма сәке примерно бір жыл болды ма бір жылдай болып қалды иә бір жылдай болып қалды танысқан кезде мен есімде бар сайын мырзаның ол кезде образы басқа жаңағы базардағы бұрынғы бізден айттым ғой бағанағы бай кәсіпкерлер базардан шыққан кісілер сияқты бірақ бір жүрегінде тыныштық жоқ түрінде кішкене бір мазасы кеткен ойы шашыраңқы сондай еді шынымен сәке қазір енді андай ғой сыртыңыздан бақылап жүреміз қарап жүреміз үстіне мәкеңдермен де ақылдасамыз сөйтіп айтамын да шәкен қазір жақсы болып қалған түрі кіріп қалған ойы анық кәсібі онлайн бұрынғыдай бір андай бір мазасыздық азайған сияқты сәке келісесіз бе иә жалпы әрине енді бұрынғы кезде жүргеннен кейін біз сол офлайнда базарда ұзақ уақыт жүрдік соған байланысты бір енді жалпы онлайнға өтіп жатты өзгерістер көп болып жатты базардың енді ұзақ уақытқа бармайтыны былайша айтқанда көрініп жатты бізде нақты бір оған шешім болмағаннан кейін ішімізде енді келешекте жұмысымыз қалай болады не болады деген сияқты көптеген сұрақтар туындады шынында керек қараңызшы сәке осы неге көп адамдар базар форматынан осы қазіргі реальный интернет маркетинг дейміз бе онлайн форматына ауысу өте қиын негізінде ол қиыншылықтың көбі тұтынушыға да байланысты ма деп ойлаймын негізі біздің тұтынушылардың көбі мысалға негізінде оптима жағынан қарап айтқанда тұтынушылар мысалы басқа қалалардан келіп біздің барахолкаға келген кезде көріп ұстап алғанға үйреніп қалған да бұрынғы неге
Әлі сол фото мен немесе видео мен алу оларға біраз қиын өздері үшін. Олар әлі келіп, ұстап, көріп, качествосын бәрін тексеріп көргеннен кейін ғана алғанды өздеріне тиімді деп санайды. Бір жағынан ол да бар да тұтынушының, былайша айтқанда, сатушыға берген несі. Екінші жағынан енді көбі сатушылар былай ойлайды, мен енді өтсем ол жақтан қазіргідей ақша таба алмай қалам, қазіргідей мүмкіндігім болмай қалады, мен клиент таппай қалам деп ойлайды. Негізі ол мүмкін қазіргіден 2-3 есе көп клиент табу мүмкін еді да. Қорқыныш дейсіз ғой, қорқыныш былайша айтқанда. Сол жерінен шыққысы келмейді. Мысалға енді менің өзім көп таныстарым әлі де базарда жүр, мысалы ақшасы бар, обороты үлкен, бірақ қазір енді ойлап жатыр да, бір сайт жасау керек еді, бір қосу керек еді, бір нәрсе бастасақ деген нәрселерге енді өтіп жатыр да, былайша айтқанда. Қазір мен енді сол сіздің форматыңызды өзім қарап жүрмін. Серіктестік жобасы не болып жатыр қазір? Қанша серіктесіңіз бар? Қазір күнімізде 1000-нан аста серіктесіміз бар. Бізбен жұмыс істеп жатқан енді бұл бір 7-8 айда жиналған серіктес. Яғни серіктестеріміз біздің былайша айтқанда бізден товар алып сатушылар ғой. 1000-нан астам саны қазір. Миллионерлер бар ма арасында? Енді қазіргі 50 шақты серіктесіміз 100 мың мен 500 мың теңге арасында тұрақты ай сайын табыс тауып тұр. Бар иә адамдар. Міне, Айгүл 45 жаста айына 500 мың теңге тауып отыр деген адамдар кейстеріңіз бар. Иә, ондай бар, ондай көп. Ондай кейстер көрсетіп. Иә, өзі мысалға келіп бізден бастап үйреніп, өзі кейін өзі кәсіп бізден бөлініп, өзі товар алып, кәсіп алып кетіп жатып, магазин ашып жатқандар да бар да. Мысалы, қазір бізбен жалғасып жұмыс істеп, бізбен әлі де бізбен байланыста болып тұратындар да көп. Инстаграм көрсетесіз ба, бір-екі адам? Мен өзім енді олардың серіктестерінің инстаграмын былай жеке өзім қадағаламаймын, бірақ мен оларды CRM система бойынша қадағалап отырамын да. Кім қанша сатты, қай серіктес қанша сатып жатыр деген сияқты сайттан көріп отырамыз біз өзі. Жүйе десеңізші? Иә, барлығында жүйе яғни. Көрермендерге де бір қызық болар сұрақтардың бірі деп ойлаймын. Қазіргі таңда сіздерде қандай товар түрлері өз негізі? Негізгі бізде товар түрінің 90% аяқ киімдер, оның ішінде балалар аяқ киімі көбірек. Себебі балалар аяқ киімінің өтімі жақсы, сұранысқа ие. Жалпы былай айтқанда негізінде енді балалар киімін қосып жатырмыз, қазір текстиль қосып жатырмыз, аяқ киім қосып жатырмыз үлкендердің. Және де алдағы уақытта бұйыртса аксессуарлар, сумка, сол товарларды қосамыз деп ойлаймыз. Енді жыл сайын ақырындап товар түрін көбейту жоспарымызда бар, бірақ қазіргі кезде аяқ киім негізгі товар түрі. Основной продукт сонда балалардың аяқ киімі. Иә, балалар, себебі балалардың тұтынымыға сұранысқа ие товар. Енді бір сізге ұнамайтын сұрақ деп ойлаймын. Қанша қазір айналымда товар бар? Негізі айналымымызда біздің 100 миллионға жақын айналым бар. Соны еде жүрміз қазір. Товарда, иә? Иә, товарда. Аяқ киім саласымен, сіз сияқты саламен айналысатын адамдарды өзі жылына 310 болады ғой. Иә. Сіздерде қалай бұл жақ, сезон жақтар? Иә, енді аяқ киім товардың бір жақсы жағы, бір жағынан қиын жағы деген сияқты сезонға тәуелдісіз. Сезон келіп кетеді, 2-3 айлық уақытыңыз болады, сол уақытта сату керексіз, үлгеру керексіз, келесі товар заказ беру үлгеру керексіз. Енді біз бір жағынан товар ұсынушы болғандықтан біз алдын ала жүреміз. Бір сөзі, мысалы қазір біз 2021-дің көктемін заказ беріп қойдық. Жолда келе жатқан товар бар, тіктіріп жатқан товарымыз бар. 2021-дің көктемінде бұйыртса 2021-дің күзі қысына дайындаламыз деген сияқты. Алдын ала жүресіз бе? Алдын ала, бір сезон алдында жүреміз. Сонда қанша айналым, былай процентке шағатын болсақ айтарлық. Бағанағы айтқан 100 миллион айналымнан қанша миллионы алдын ала жүреді мысалға? Көктемде қазір қанша товар заказ беріп отырсыз? Енді көктемде ол жақта былай да, Түркияда енді әркім әртүрлі жұмыс істейді. Бізде енді келісіп қойған жерлеріміз бар. Біз оған ақша бермей тіктіртіп алып, товар дайын болғаннан кейін ғана товар өзімізге келгенде ақшасын береміз да. Алдын ала ақша салмаймыз оған былайша. Енді елдің бәрі сайын шәкен емес қой енді, түріктер жақсы танымайды ол. Енді былай бірінші бастаушы болсаңыз, жаңадан барсаңыз 30-40% алдын ала төлеу керексіз. Предоплата беріп қоясыз. Предоплата бересіз, товарды қалған дайын болғаннан кейін қалған несін беру керексіз. Командада қанша адам бар қазір? Командада 14-15 адам бар жұмыс істеп жатқан. 15? Қандай мамандар? Енді бізде енді складта жұмыс істеп жатқандар бар, маркетинг саласында жұмыс істеп жатқандар бар. Осы Шоңбай бизнес скулдан бітірген маркетологтар, жас мамандар. 4-5 адам командамызда сондай бар. Видеограф, таргетолог деген сияқты, дизайнер, әртүрлі саладан. Маркетологтардың бәрін бізден алдыңыз ба? Иә, барлық сіздерден ғой. Басқа жерден іздемейміз. Негізі енді мынау қазір маркетинг саласы бір бизнестің жүрегі сату деп айтатын болсақ, қазір жалпы бизнестің бір денесіне айналған іспетті де. Өйткені маркетингсіз дамыту қиын, сату қиын, өнімді нарыққа шығару қиын.
Сол туста мисалга жаңа жыл келе жатыр. Мейрамдарга кандай дайындыктар бар? Негизи акциялар алдын ала дайындайсыздар ба? Я биз аны алдын ала дайындаймыз. Мисалы жаңа жыл келетин болсо, мисалга айтайын, жаңа жылдан кейин 8-ші Наурыз мерекеси бар, мисалы жалпы алганда мемлекет деңгээлинде. Мисалы аналарымызга арнап, мисалга ондай өнүмдөр чыгарабыз, скидка менен акция менен, мисалы экинчисин алса деген сыяктуу, оган дайындалабыз биз алдын ала. Мисалы 1 ай, 2 ай бурун биз кандай товар сатабыз, кандай товар келет, онун баарын жоспарлап отуруу керек, себеби товардын келүү, онун фотого түсүү, дайындалуу, складка орнолоштуруу, адинеске коюу, сайтка коюу бир убакыт алат. Мунун баарын сол үчүн биз алдын ала жоспарлап дайындап отурабыз барлыгын. Жаңы жылда эмне акция болома азыр? Бүйрүсө. Жаңы жылга биз осы жыл үлкөн бир акция дайындамадык, себеби биз осы жылды 2020 жылды былайча айтканда өзүбүздүн бир алгачкы жылыбыз болгондон кийин кадыр биз көбүрөөк 2021-ге дайындалып жатабыз. 2021-дин пландарын жасап жатабыз. Кадыр энди күн ретинде, дата ретинде 2020-дабыз, бирок басыбыз баары 2021-де жүр деп айтса болот. Энди сакен мына сиздин аңгемеңизден сизди бир узак ойной алатын игрок ретинде бир ниет спеттесип отурум да өзүм. Сол туста казыркы таңда мен өзүмдүн эң жаш бауырларым бар, кәсиптерде акыл сурайтын адамдар бар, солордун баарлыгын эң биринчи беретин қателиктердин бири асыгыз. Бир салага кирмей жатып, 2 айдан кийинге, 1 айдан кийинге пайдасын ойлоп жатат да. Осы туста осындай бир мышленияга келүүгө, осылай бир асыкпай жана айтып атасыз го, мисалы айтам, 2020-ны эмес биз 2021-ге үмүт артып атырбыз депчи. Сондай бир ой калыпташтырууга эмне түрткү болду? Эли бул тажрыйба деп айтабыз ба? Негизи бир жагынан энди алгачкы баштаган энди жаш кәсипкерлер болсун, бирден акча тауып жакшы каражатка эстегиси келет. Энди ал өмүрдүн шындыгына сәйкес келмейт да. Оны тажрыйба деп айтууга болатын чыгар. Көбүрөөк өмүрдө соода жасоо аркылуу, эстеп аркылуу бир аз убакыттар өткөндөн кийин түшүнөсүз. Кез келген салада ал акча табышка бирден келе алмайсыз. Оган убакыт керек, дайындык керек деген сыяктуу. Ошол үчүн биз энди алдын ала жоспарлап, сонун баарын дайындалып отурабыз. Жас кәсіпкер өзінде осындай қасиетті қалай қалыптастыру керек? Енді ол білмейді ғой қазір мысалға. Бұл жолдан өтпеген адамға біз бір ақыл айтсаң, бір қойш дейді да. Ай бір өзінше ақылды болып жатқанын қарашы, андай ғой, мындай ғой. Менің жолым бөлек деген сияқты бір сылтаулар айтады да. Не айтар едіңіз сіз? Негізі ол жас кәсіпкерлер бізде де көп, маған хабарласатын адамдар да көп. Бастайын мысалға бутик ашсам қанша айда сразу шығарып алам? Ну, ақшаны шығарып алуды ойлайды, бірінші сразу ақша табуды ойлайды, қанша ақша тауып кетемін мен деп. Енді бизнесте нақты бір план жасай алмайсыз, себебі сіз келе алдыңғы жыл алдымыздағы уақытта қандай не болатынын нақты білмейсіз. Мысалы 2020 осылай өтеді деп ешкім ойлаған жоқ, бірақ көптеген кәсіпкерлер 2020-ға көп үміт артты, план жасады мысалға. Енді ондай жас нелерге айтарым біраз шынайылык ойлоо деп ойлойм, шынайы ойлоо керек чыгар деп ойлойм. Шынайылык менен тек гана оюңузда элестетип алып, мен осындай акча табам, күчтүү акча болуп кетет деген нерседен бир аз узак турган жакшы. Розовые очки сындыруу керек дейсиз го, э? Иә, аны олай иштемесеңиз, ал сизге өзүңүз өз эркиңиз менен аны мойндоп кабылдамасаңыз, кийин нарк сизге аны кабылдатат, ал кезде бир аз аштырак болот. А бул мен битип ойлойм да. Бул биздин бир боюмузга сынып кеткен адет эмеспи? Мисалы караңызчы, мен энди көп достарымда өзүмүздө де бар го энди ал. Сырттан гана эмес, өзүмүздө де болуп жаткан проблема. Машина алсак, буну калай сатам деп турабыз да. Хоть салондон машина алсак дашы, эртең мен сататын болсом канча акча түшүрөбүз деген сыяктуу. Үй алсак да сондай, типти любой зат алсак, биз аны эртең калай сатабыз деген ойго сразу ойлоп турабыз да. Ал мисалы мынау жапондук, кореялык кәсипкерлерди, жалпы сол компанияларды карасаң, булар бир акча салатын болсо, инвестиция бөлөтүн болсо, 10 жыл, 30 жылга жоспарлайт да. Бизде неге осындай жоспар жок? Бизде мен энди нақты булай энди жалпы караганда жана сиз айтып аткан халыктар, олар мисалы башка нелер менен олар сауда менен узак убакыттар бою, гасырлар бою айналышып келе жатыр. Оның біз айналысқан, біз әке-шешесі айналысқан, атасы айналысқан деген сияқты, солардан көрген соң мүмкін солай қалыптасқан шығар деп ойлаймын. Ал бізде ондай не қалыптаспады ғой, қоғамдық тұрғыда айтқанда саудамен айналысу деген. Мысалға Түркияда көп әкесі айналысқан, әкесінен баласы айналысқан, баласынан немересі айналысқан сондай көп жерлер бар да. Кәсіптер ма? Иә, көп салада сондай бар. Ал бізде ондай әлі қалыптаса қойған жоқ. Сол үшін біз кәсіпті тек қана сол моменттен ақша тауып гана не істеу керек деп ойлоймуз. Тез тез акча табуу деген. Энди анау
сиздин эң айтканыңыз келип отурган сол кеше 90 жылдык токроо бизге катта әсер этти дейсиз го, э мына Ресейдин боданы болганы бар. Энди үткөнү неге оны айтып жатырм? Үткөн биз ого дейин Улуу Жибек жолунда турган халкбыз го. Э мына жагымызда Кытай, мына жагымызда Ресей. Кай жакка барам десе де тек Казакстан менен өтө алат да. Башка жол жок. Энди биз саудага эң бир бийимди халк болуубуз керек деп ойлойм да менчи. Мен өзүм аны кичинекей кезимден сатканды, сауда жасаганды жакшы көрүп өстүм. Сол туста ойлойм, үткөн кийде өзүмдө да сондой бир кателиктер кетет да. Мисалы неге мен анау го? Кызым сага айтам, келин сен тыңдап отурмун го мен. Бул жана башка бир баурларыбыз деп жаткан нерседе өзүмө да бир артка 5 жылга айналып карасам, мен мына бир алма бизнесине 500 000 теңге сасам, калай тез миллион теңге чыгарып алам деген ой мен көп кәсипке кирдим да. Энди көп кателестим, көп таяк жеген тустарым болду мисалгачы. Соны ойлойм да, азырда да даже мамандардан да осы нерсе байкалат да. Кире салып үлкөн зарплата алгысы келет. Кире салып жанагы эгосу басым болот. Бир сал кичкене бир колун жумсап, күчүн жумсап бир компанияга жетиштик келе бастаса, баарын мен истеп жатырмын деген ойго келип калат да. Бундай проблема сиздерде жок па компанияда мамандар менен? Негизи жалпы бизде де бар, ондай командада ондай адамдар бар, азыр да бар, болду. Бала да берет десеңиз. Бала да берет, ал калыпты жагдай деп аны кабылдап эстедим, себеби энди адам мүмкүн билмейм энди кандай немен калыптасат, белгилүү бир не истеген соң бир аз жакшы натыйжа көрсөтө баштагандан кийин бүкүл компанияны немесе бүкүл сол процесстин көп нерсесине өзү болмаса жүрмөй калатындай көрүп турат негизи. Ондай нерсе жалпы бар биздин кээ бир нелерибизден. Компанияда бир кундулук, бир өзүңүзгө тән бир философия барбы? Сиз өзүңүз болсо менин компаниям айтарлык бир 50 жылдан кийин акеден балага калатын жана көзүңүз айтып отурган мура болуп калатындай. Одан кийин немесе бир компанияга бир жаңадан келген кызматкерлер билүү тийиш бир шарттуу міндеттер бар ма? Негізі енді біздің компаниямыздың енді арман мақсатымыз әрине бар. Арман мақсатымыз тек қана енді Қазақстанда қазір бір кішкентай компаниямыз. Бұйыртса үлкенді жоспарлап жатырмыз. Қырғызстанға, Өзбекстанға, көрші Ресейдің біздің көрші қалаларына шығу ойымызда бар. Осы 4-5 жылдың ішінде. Және де енді біз компанияда жұмыс істегеннен кейін енді мен жалпы компанияда барлығы жұмысшымен жақсы қарым-қатынас орнатуға тырысам. Мен үшін бірінші мәселе ол адами қасиет адамгершіліктің болуы деп ойлаймын. Себебі енді өзім сол компанияда жұмыс істеген жұмысшылардың бүкіл жұмысын процесте өзім істеп көрдім. Өзім де бірінші курьер болып көргенмін бұрын, өзім де грузчик болып көргенмін, өзім де товар қабылдап, заказ қабылдап, упаковка жасап көргенмін. Оның бәрін өткеннен кейін оларға түсінікпен қарап, олардың да енді кейбір нелерін түсінуге тырысам да, жұмыс барысында қателіктерін түсініп, енді адами қасиетпен адамшылықпен қарауға тырысамын. Енді жұмысшылардың барлығына да соны айтамын. Бірінші біздің арамыздағы арақатынас, яғни ертең бір-біріміздің бетімізге қарай алатындай жағдай болсын деп. Басқа нәрсенің барлығы кейінге шешілетін мәселелер. Біз қазір Алсат компаниясының шоу-румына келдік. Сәке енді мына жерде мен түсінуім бойынша адамдар келіп, товарын алып кете бере ме? Қалай бұл жерде? Бұл жерде негізгі мақсатымыз біз енді онлайнға өттік. Онлайнға өткеннен кейін де бәрібір біздің енді клиенттеріміз, былайша айтқанда серіктестеріміздің нелері, клиенттері аяқ киімді киіп, көріп, ұстап деген сияқты алғысы келді. Сол үшін біз осындай бір жағдай болсын деп осындай мүмкіндік жасадық. Былайша айтқанда осындай жерде тұрады. Үш жерден келіп өздерінің клиенттерін жібереді. Біз оларға қызмет көрсетеміз. Өз бағасымен сатып береміз, пайдасын оларға беріп отырамыз былайша айтқанда. Мен келем да, мысалы тек менің клиентім жібере беремін, уайымдамаймын. Ол келді, тайырдан дейді, алат, ақшасы болмаса кәсіп береді, халықлайды, любой пайдаланады да. Кейін ол кісінің үстіндегі пайдасын, маржасын ол кісілерге салып жүресіз. Иә, сол кісілерге біз салып отырамыз. Ондай идея қайдан келді? Негізі бұндай идея барахолкада жүргенде келді ғой. Негізі бізде барахолкада көп те ондай сауда жасайтындар бар. Фотосын түсіріп алып кетейін, сосын заказ түссе сізге айтайыншы дейтіндер көп. Біз соны енді әр сол енді сондай бір сұраныс бар екенін көргеннен кейін сондай бір жағдай жасап берейік дедік қой негізінде. Қазірде ондай барахолкада солай табыс тауып жүрген адам көп. Мысалы барады, бір жерден фотоларын түсіріп алады, инстаграмына немесе OLX-қа ұқсатып қояды, сатылса сол жерден барып алып кетіп пайдасын көріп жүрген адамдар. Енді біз мына жерде фото дайындап береміз товардың клиентін біз қызмет көрсетеміз, біздің өзіміздің жеткізіп беруіміз бар, өзіміз клиентке жеткізіп береміз.
Былайша айтқанда ол іштеңке істемейді, үйінде отырса, соткасы болса, қолында Instagram болса болды. Кезінде бір есімде бар, 2013 жылдар ғой деймін. Сол енді интернет маркетинг дейміз ғой бірақ ол кезде. Сөз күйінде білеміз де, іс күйінде енді қатты білеміз деп айта алмаймын. Сол кезде ана грузоперевозкамен айналыстық. Сол формат осыған ұқсайды. Объявлениелер беріп тұрамыз, контекст реклама жібереміз, OLX, Крыша ол кезде, Сату.кз деген сайттар көп еді ғой. Сіз заказ істедіңіз ғой. Рысқұлов бойында газелдерге барамыз. Аға осылай менің өзімде компаниям бар еді. Сіздерге үлгермей жатыр компаниям, заявка көп. Давай келісейік деп, ол кісілер есімде 2,5 теңге сағатын айтамын, мен сізге 1,5 беремін. 1000 теңгесін алып қалып отырамын деп қазір. Сол форматқа кішкене келеді екен, бірақ мынау аяқ киімге жақсы жасағансыз. Шынды керек. Бірақ енді бір ноу бар. Бренд қалыптастыру жағы қалай? Ойда бар ма? Бренд ретінде. Мысалы енді қарасаңыз, ладно, алсат дедік. Бірақ алсаттың артында бір продукт жоқ сияқты да. Әлі деш. Мысалы сайын шәкен десең, мысалы бір тұрақты айта алмайсың, немен айтасың? Жалпылама, вообще балалар аяқ киімі деген сияқты. Сол бір өзінің бір білмеймін мен. Сайын деп па, енді банален шығар енді бір. Брендпен бір киім шығару ойда бар ма? Иә, ойда бар. Біз негізі оны осы 2021-дің жа көктемін үлгерсек деген планда болған, бірақ оған неге байланысты Түркиядағы жағдайларға байланысты үлгермей қалдық. Бірақ 2021-дің күзінде бұйырса бүкіл аяқ киімдер біздің бір маркамен шығатын болады. Өзіңіз. Иә, өзіміздің коробкасымен сол жақтан Түркиядан тігіліп дайын келеді. Тек қана біздің серіктестер сата алады және бізде ғана болатын товар. Ол тек неде ғана емес, мысалға аяқ киімде ғана емес, текстильде де солай болатын болды. Біз оның бәрін келісіп қойдық. Текстильде де мысалға алсат текстиль болса, барлығы өз дизайнымен алсат текстиль деп өзінің ішінде тұрады. Киімде, балалар киімінде сондай болады. Алсат болып қаласыздар мен де? Оның несін әлі бүйтіп нақты ойламадық. Мүмкін алсаттан өзгертуіміз де мүмкін. Бірақ енді алсат деген бір несі жазуы, логотипі бәрі бір шетінде болады деген жоспарда бар. Иә. Алсат. Алып сат деген мағына ғой. Иә, бізден алыңыз, сатыңыз деген мағынада алсат қой. Және бұны алсат деп қойған енді біз Түркиямен көп жұмыс істейміз. Түркияда да алсат бір мағына береді, қазақшада да бір мағына береді. Соны екі жаққа да түсінікті болсын деген планмен қойылған зат қой. Не дизайн несін жасату керек екен, логотип. Логотип. Иә, біз басында енді бастағанда көктемде анау ең чипының басталып жатқан кезінде бастадық и енді қолымыздан келгенше сол кезде қалып қойдық десеңші. Жақсы, енді ол әр нәрсе мен бүйтіп ойлаймын да, енді кәсіпті бастаған кезде жалғыз бастайсың. Иә, өзің сатушысың, өзің доставщиксің, өзің заказ алып келесің, товар алып келесің, өзің сатасың. Бірақ енді бір қандай да бір деңгейге жетіп қайтып енді сен ақша табысың көбею үшін уже қасыңа команда керек. Иә, қазір жаңа 14 адам бар дейсіз. Уже екі офис бар, қанша офис бар? Екі офис бар, иә. Иә, екі офис бар. Неше склад бар? Екі склад. Жаңағы жерде бір офис бар, мына жер. Тағы бір склад. Не өзі бар? Үш жер бар, үш точка. Үш точка бар. Иә. Бұйыртса келесі жылы Стамбулдан да бір өзіміз офис ашсақ па деп жатырмыз сол жақтан. Бізге үнемі жақсы товарлар, өтетін товарлар тауып беріп, дұрыстап жеткізіп беріп отыратын. Сол жақтан, иә? Иә. Бұйыртса өзіміздің сол жерде бір склад. Мен мынау аяқ киімдер маған ұнады. Кеңіш көрсетемін жаке. Мен енді халықаралық деңгейде аяқ киім ажыратамын деп айта алмаймын, бірақ мынау ішіндегі жүні көп барахолкада жоқ, барахолкадағы қытайский товарлардан гөрі өзгеше екені көрініп тұр. Кожасы да мынау балалар киімі болған соң жақсы. Негізі біздің товарлар енді серіктестеріміздің көбі тұтынымы жоғары және бағасы мен барлығы сәйкес келетін товар түрлерін таңдадық. Негізі әртүрлі товар. Келешекте біздің нелерде аяқ киімдерде арзандар да болады, қымбаттар да болатын не жасаймыз категория. Қазір бізде орта бір категория ұстап тұрмыз да жалпы баға ретінде. Ал бірақ біз келешекте қалаған арзан алады, қалаған қымбатын алсын дегендей қайсын сатқысы келсе, соны сататындай мүмкіндік жасап беру керек. Средний чек қандай расында сәйкесінде? Средний енді қыс қазіргі кезде 13-14 мың ғой. Қыс аяқ киімдер, иә, балаларға. Иә. Үлкендерге жоқ, иә? Үлкендерге біз негізі жазда алып келдік, күзде алып келдік, қыста алып келе алмадық. Себебі қыста алып келе алмауымыздың басты себептерінің бірі Түркияда көп өндірушілер жұмысын тоқтатты уақытша осында. Мынау жағдайлар бітсін, тұрақталсын, қазір не болып жатыр, қалай болады білмейміз деп. Біз тоқтатып қойдық деп, бізбен жұмыс істеп жатқандар да тоқтатты. Біз сол үшін кейбір товарларды ала алмай қалдық ол жақтан, уақыты келмей қалды. Және доставка жеткізу мәселесі де қиындап кетті. Мысалы біздің бір
$30,000 жакын товарыбыз сезонун өткүзүп келди мисалы. Энди карашы, азыркы 100 миллион теңге обороту бар товарында. Осындай офистары бар. Сайын Шакенде энди сұхбат барысында немесе мындай ғой. Мысалы мен Instagram-ға салған кезде еш уақытта өзімде бір жамашылық болып отқан айтпайды да ешкім. Иә, там қазір мен банкрот болайын деп отырмын, достар, қайырлы күн деген сияқты ешкім салмайды ғой. Бәрі тек жақсы жағын көрсетеді. Сұхбаттарда да сондай да. Енді мен осы жерде сіздің жаман жақтарыңызды сұрағым келіп тұр да. Өзі соңғы бір 3 жыл немесе 5 жыл период алсақ, қандай бір қиындықтар болды? Банкрот болған, ақшасыз қалған, қарызға кірген енді сәттер болды ма? Иә, әрине, кәсіпкер болған соң оның барлығы болады, қарыз болады, банкрот боласыз. Енді соңғы 5 жылға байланысты мен товар сату клиентімді түрін мысалға ауыстырдым да. Былайша айтқанда мен Қытайдан товар алып кеп сатып жүрдім. Біраз уақыт кейін Түркияға өткеннен кейін менде сату тұтынушы өзгерді. Сол кезде менде қатты қиыншылықтар туындады және ол кезде менде көп ақша жоғалттым былайша айтқанда. Себебі Түркияны кейбір нәрселерін дұрыс товар таңдауда қателестім. Дұрыс жеткізуде қателескеннен кейін не болды енді көп ақшалай жағынан да қиындық болды. Көп мен Түркиямен енді қарым-қатынас болған соң кейбір нәрселерді қарызға өткіздім, алдық деген сияқты. Енді бәрі болды жаңа сіз айтқандарым соңғы 5 жылда. Содан кейін енді онсыз кәсіпкердің оларды өткізбей кәсіпкердің олай өтуі де қиын. Ол адамдарға айтсаң қызық қой, мысалы мен енді өзімді енді кәсіп бастап жүрген кезде көп сұхбат көретін едім ғой. Енді американецтерден айтады да, егер сен там 5-6 рет банкротқа ұшырамасаң, 5-6 рет сонда фейл болмаса, Америкада сенімен серіктес болмайды екен деп шатамдар. Мен ойладым, мен осы бір Америкада бір жынды ма, басты бұлардың ойлауы қалай деген сияқты ша. Кейін түсініп отырық қой енді ол кез келген жеңістің артында бір неше рет болмай қалған жеңілістер жатады ғой. Там мысалы осындай бір офис ашылу үшін мысалы сізде там мен білмеймін 4-5 миллион басқа офистарды алып, оған шығынды алып, бір жақсы офис табу үшін өз бірнеше офис ауыстырасың да, мысалға ше. Бір жақсы адам табу үшін бірнеше адам ауыстырасың деген сияқты нәрсе ше. А бізде қазір тез болып кетсе дейміз ғой. Тез болып кетсе, тез жақсы маман табу бола қалсақ, тез жақсы бір офис табу бола қалсақ деп ше. Тез бір жақсы аяқ киім табу бола қалсақ деп ше. Бірақ енді оның бәрі сол көптеген жеңілістерден болады. Мен бағанағы базардың темасына келейік. Базарда не бердің соңғы қанша 10 жыл болдым дедіңіз бе? 10 жылда базарға не бердің? Мысалы көп айтады ғой, мен базарға почкамды беріп кеттім дейді біреу. Базарға жаңағы сол денсаулықтан. Енді біз базарға мен енді 6-шы класстан бастап шықтым. 6-шы класста жүрген кезімде біраз жыл кетті сол сіз. Иә, енді базардан қазіргі көзбен қарасам, мен қазір уақыт өтті, бәрі оның бәрі артта қалғаннан кейін салыстырып қарасаңыз, базар маған көп нәрсе үйретті да негізінде. Көп мүмкіндіктер үйретті. Енді ол кезде біз сауда жасағаннан енді ол барахолка 99-дарда 2000-дарда барахолка дейді ғой, бәр жер енді бүкіл халық барахолкаға баратын. Барахолка деген үлкен базар еді. Ол жерде бір точкаңыздың болуы, сіздің қазіргі бір мегадан бутигіңіз болуы сияқты не еді. Арман еді ғой адамдар. Арман еді. Ал сол кезде мысалы жүрдік, сол кезде де мысалы айналамызда адамдардың банкрот болғанын көріп жүрдік. Адамдардың жаңа сіз айтқандай үлкен ақшалармен сауда жасап жүргендерін де көрдік. Сол жағынан енді базар көп нәрсеменен алғаннан гөрі көп нәрсе маған қосты да, шыны керек. Енді мен өзім сол базардан бастап өскенімен қазір қуанамын бір жағынан, өте жақсы деймін, өте бір кішкентай кезде мектеп көрген боламын. Ар жақта не бар қазір? Бұл жақта негізінде мына товарлардың, осы бүкіл товарлардың осы жақта тұрған қалған размерлері бар ғой. Көре аламыз ба? Иә, әрине көре аламыз. Көреге? Мына жақта негізінде бізде товарлар қайсы? Товарлар осылай қойылған. Бүкіл ана жақта товарлардың былайша айтқанда размермен размермен бөліп бөлініп қойылған. Қазір біз сезонды жауып бітіріп жатырмыз. Осылай жасалған. Қыстықтар ма қасында? Иә, қыстық товарлар ғой негізгісіндегі товарлардың көбі қыстық товарлар бұл жерде. Ал мына жақта бізде осы жерде өзің кішігірім жасап қоямыз, осы жерде фотоға түсіреді, товарларды дайындайды. Ана жақта тағы да бөлмейді. Фотозона десеңші? Иә, фотозона. Ол жақта және товарлар. Мына жақта да товарлар бар. VIP 1, VIP 2 дейді. Біздің аренда қалған жеріміз PlayStation болған ғой. Мен ойлаймын ғой, VIP клиенттерді осы жаққа қабыл ала ма деп ше. Жалпы солай енді. Сәке, қазір енді бизнесте жалғызсың ба? Или бар ма инвесторлар, серіктестер? Қазір енді негізінен жалғызбын.
инвестор ниретинде мисалы Түркия менен бирге жумуш иштеп аткан адамдар бар. Мисалы кейбир кишилер кадыр маган өздөрү хабарлашат, биз саган товар берсек, ошо товарыбызды сатып берсең, Түркияда энди товардан проблема жок да, алар производство чыгара берет, бирок алар сата албай жатат, дурус. Жок, кәсипте казыр жабсачы. Кәсипте. Кәсип жок, кәсипте ондай жок. Кәсипте бирге серттес болгон. Кин эмес пе? Biz endi qazaqda yaxshi so'z bor-ku, yolg'iz yurib, yo'l topguncha ko'pdan yurib adas degancha. Endi ol hali mumkinlik qonday, endi o'ylashtirmadik shuni kerak. Biz yolg'iz boshladik, o'zimiz yolg'iz yurdik. Masalan, men endi ayil men birga boshladim, solay o'zimiz yurib qolgandan keyin o'z tektesimiz. Kim aytdi men yolg'iz deb tushdim ya? Yolg'iz solay kela jatir. Yo, men bitib olayim da. Kez kelgin. Alemdi kompaniyalar olsangiz da, ya? Bir adam emas, bir necha adam boshlaganda. Apple da olingiz, boshqasini da olingiz. Bir bas bo'lgandan ko'ra bir necha bas bo'lganda yaxshiroq deb o'ylayman da. Sonda biz endi ana kibir jag'dayda kasb bo'lsin, kasb o'zimizning balamiz sifatida bo'lib qoladi. Balani chiqib men bo'lishgim kelmay qoladi. A biroq o'sish uchun, damuv uchun, tipti bir kide ko'ngil kuyidim bo'lmagan kezda sen bir demeb qo'llab berib yuboratin adam bo'lgan yaxshi da. Ия, әрине, кәсіпте болған соң қиналасың, кәсіптің өзінің қиындықтары бар. Кейде шешім қабылдаудан қайсысының дұрыс, қайсысының дұрыс емес екеніне бір нақты шешімге келе алмайсың. Қаражат жағынан қиындықтар болады. Кейде мысалға мен Түркияға көп барам. Сол кезде мына жақта мысалы жұмыстың басынан қадағалап жүретін, қарап жүретін деген сияқты. Мысалы мына жақта кейбір жұмыстар қалып кетіп жатады. Сондай кезде әрине сезінесіз жаңа сіз айтқанда енді бір 2-3 адамның болған әрине жақсырақ бір адамның жүкті көтергенше 2-3 адамның сол жүкті көтергені жақсырақ. Бар ма енді ойда серіктес алу, партнер алу, инвестор алу? Қазір енді біздің негізгі енді жоспарымыз бірінші не деген енді келешекте ондай мүмкіндіктер болып жатса кездесіп жатса оған жоқ демейміз де жалпы. Сайын Шәкенге серіктес болу үшін қанша ақша керек? Енді оны ойластырмадық есептемей. Айтсаң примерно айтсаңшы. Оны сізге ешкім ал деп қазып келіп саған болды ма? Сізге ақша демейді ғой. Оны бір ойлап бір несін жасамадық енді оны қалай айтса болады сол кездегі мүмкін жағдайға қарау керек шығар нақты. Компанияның себестоимости деген сияқты ма жаңа? Иә, мысалы сол кездегі кейбір мүмкіндіктерге және ашылады мысалы қазір біз алсат кетісте франшиза саттық. Құдай қаласа 7-8 магазин ашылады. Қазақстан әр қаласынан мысалға одан кейін қазір ол болып тұр мысалға жарты жылдан кейін ол 15-20 магазин болар деген сияқты. Франшиза сатып жатсыздар ма? Иә. Қанша сатыңыздар? 8. Осы аяқ киімді алып басқа өңірлерден сата алады серіктестер. Иә, сол өз қаласында алсат кетістегі магазиндері болады. Сол жерде біздің балалар аяқ киімі, балалар киімімен қамтамасыз етеміз. Ол кісілер міндеті сату. Басты шарт қандай франшиза алу үшін? Алсат. Франшиза алу үшін басты шарт енді өз қаласында біздің магазинді ашу, енді офлайн бір точка ашу керек. Және құны 6 миллион теңге тұрады. Алматыдан алынған ба? Алматыдан сатылып кетті бізде екі орын болған. Алматыда екеуі де сатылды. 35 сен. Иә, Астанадан. Шымкенттен де сатылып кетті. Ой, Шымкенттен бірінші сатылды. Ең кет жерлерді сатып жүрдім десеңізші. Астана, Шымкент, Ақтөбе сол. Сатылып кетті. Иә, сатылып кетті. Енді жалпы біздің де мақсатымыз бірінші үлкен қалаларда ашу болған. Сол үлкен қалалар енді сатылып кетті. Бұйыртса оларда пока сатпайсыз ғой. Пока сатпаймыз. Біз енді жүргізіп жүргізіп тәжірибесін аштысын тәттісін бір көргеннен кейін келешекте енді басқа форматта мүмкін көрерміз ары қарай. Сәке, енді айтыңызшы, мынау қазіргі енді жетістігіңіздің сыры неде деп ойлайсыз? Осындай бір алсат сияқты компания құруыңыздың енді бұл енді біреуге жетістік болмауы мүмкін. Үлкен ағаларымыз көп қой өзіміздің қасымызда жүрген, бірақ көптеген базарда жүрген. Сол бағана айтып отырмын ғой, базардан шыға алмай жүрген аға әпкелеріміз, қарындас бауырларымыз өте көп қой. Осы қорқыныштың жеңе алмай жүрген кісілерге, сол кісілерге бір өзіңіздің опытыңызбен, сырыңызбен бөлісіңізші. Қалай бастау керек, неден бастау керек тіпті базардан кетіп, осындай бір магазин ашу үшін қалады? Негізі енді бізде базарда отырған адамдардың жаңағыдай айтқандай клиенттері бар көбінің. Мысалға үлкен, негізі былай қарасаң үлкен, былайша айтқанда үлкен оптовик дейміз ғой, солардың клиенттері бар, товарлары бар, олардың сататын өнімдері бар былайша айтқанда. Бірақ ол кісілердегі жаңағы жоғалтып аламын деген бір іштегі қорқыныш оларға нашақ жасатпайды. Мысалы қалада бір магазин ашу. Енді мен өзім бастаған кезде мен ойладым, мен базарда жүремін, келешекте жоқ боламын дедім, или қазір барамын бір шаг жасаймын кішкентай, ақырындап келешекте бір үлкен неге айналамын, онлайн магазинге. Сол екеуінің біреуін таңдау керек болды мен. И осыны таңдадым да былайша айтқанда. Егер де мен сол жерде қалып қоя беретін болғанда мен
әлі күнде сол өзімнің қорқыныштарым мен өзімнің шыға алмай нелеріммен іште жүретін. Менің ойымша бірінші адам сол заманның шарттарына, талаптарына бейімделіп, сол заманға сәйкес сауда-саттық жасау керек па деп ойлаймын өзім жалпы. Қорқыныштан арылу үшін не істеу? Енді қорқыныштан, қорқыныш деген кейде болады ғой, нақты бір қорқыныш болуы мүмкін, немесе сіздің өзіңіздің басыңызда бір жасап алған қорқыныштарыңыз болады. Көбінесе жасап алған қорқыныш. Иә, жасап алған қорқыныш қой негізінде. Оны енді бірден өтіп кету әрине қиын, бір қанша жылдық ненен тастап бірден. Мүмкін ақырындап-ақырындап бір бастау керек те, кішкентайдан бастау болса да бір бастау керек. Ештеңке бастамағаннан кішкентайдан бір зат бастап көрген бәрібір дұрыс нәрсе болады да. Кетсекші, жаке. Осы тұста енді мына кез келген бағдарлама, мысалы мен өзі кез келген нәрсе істесем, бір адамдарға пайдасы тисінші деймін де. Өйткені там мен Сайын Шәкенді көрсеттім, сіз Тайыр Нұғыман жайлы айтқан сұхбат ол ешкімге қызық емес, егер оның артында бір конечный цель болмаса. Осы базардағы болсын, тіпті осы бір онлайн бизнесқа келгісі келіп жүрген, аяқ киіммен айналысқа келіп жүрген бауыр қарындастарымыз хабарласса, тегін кеңес бересіз бе? Иә, тегін кеңес беремін. Инстаграмымызды қойып қоямыз, Сайын Шәкен деп сол жазасыздар, иә. Тайыр мырза айтты десеңіз, кодовый словомыз болады. Сәкең чайға немесе осы алсат онлайн дүкеніне келіп форматын көрсеңіздер болады. Сәкең өзі айтып отыр, қалай Турциямен жұмыс істеу керек. Енді бұл мысалы мынандай ғой, Сәке, мен үнемі айтамын да, мен егер мысалы осы Турциямен аяқ киіммен айналысатын болсам, мен сізге брачка болуға дайынмын да. Вот адамдарды көбінесе жібермейтін ego ғой. Мен осы Сайын Шәкенің жағдайын жасап, керек десе бірнеше миллион теңгесін беріп қойып, Сәке, мына мен сені жетектеп көрсет. Біз қайтеміз, біз қалтамызға 10-15 миллион сап аламыз да Турцияға шығып кетеміз ғой. Не таныс жоқ, не товардың түрін танымаймыз, не заводтарды білмейміз да. Сөйтеді де көбі қадалады, кредит алып алады, үйін сдавать етеді деген сияқты нәрсе ше. Ондайлар көп. Иә, мен сол үшін айтамын да, сен лучше осы саламен айналысып жүрген бір уже бір жетістікке жеткен адамға брачка боласыз дей, ол саған жеңіл да, ол саған арзан. Бірақ бізде адамдар андай ғой, мен Сайынға және бірнеше миллион беріп, оны там көңілін шығып, оны ресторанға апарғанша, мен осы ан жаққа барып сол ақшаға ақшып товар алып келемін дейді де, ол ұрлады да. Енді бізде барлық нәрсені ақшамен есептейді ғой. Тек қана ақшамен есептейді. Мысалы қарым қатынас немесе кейбір нәрселерді ойламайды, тек ақшаның осынша аламын, осынша сатамын, осынша пайда табамын деген ғана ойлайды. Бірақ енді саудада, бизнесте ол нәрсе бірдей ойлағаныңдай болмайды да әрқашан. Сол үшін кейбір нәрселерде мысалға енді бізге де хабарласатын көп, мен машинамды сатайын деп жатырмын, кредит алайын деп жатырмын, тауар әкелсе, мен айтамын ондайлар, бірінші деймін, сен бізбен серіктес бол, бір кішігірім сат, барахолкадан алып сат, бір сатып көрші, не сату, не екенін біл, сосын барып бір бутик ашуды ойла. Маған мысалы келген кісілер көп қой, мен үйімді сатамын, мен бутик сатып алайын деп жатырмын, жер осы қандай товар алсам болады екен. Мен айтамын, саудадан тәжірибеңіз бар ма? Жоқ дейді, ештеңке сатпаған дейді. Онда айтамын, бірінші барахолкадан барыңыз, бір 200 мың теңге алыңыз, туыс туғаныңызға сатып көріңізші хотя бы, соны көресіз өзіңіз не екенін сауданың. Шеті көріне бастайды, сосын ойланайық деймін. Енді білмей жатып секіріп кеткенде қиын да. Мен анау үнемі айтамын да, сала таппай жатырмын, немен айналыссам болады, қандай бір кәсіппен айналыссам болады деген адамдарға ше, сенің қазір айналысқың келіп жатқан товарың болсын или сатқың келіп жатқан қызметіңді, сенің ең үлкен клиенттік базаң, сенің былай айтқанда қазынаң, ол сенің телефонның книжкаң да. Сол тұста егер мысалы айтсақ, сен аяқ киім сатып жатырсың ба, сен сол аяқ киімді егер туысқандарыңа сата алмасаң, онда ол қызметпен, ол саламен айналыспай қой деймін да. Өйткені сен андай ғой, адам қай кезде өзінің жақындарына сатады, когда ол сенеді де, оның күмән жоқ болады да. Көбінесе даже отдел продажда да сөйтемін мен, келеді ғой, бізде онлайн образование болған соң мен сол айтып көремін, қарындас апкелеріңіз ұсынып көрші деп ше. Егер ол салаға сенбей тұрса ол адам ұсынбайды ол. Сосын уже белгілі болады да жаңағы қызметкерлердің де шын. Сәке, бір қандай кеңес бересіз енді бүгінгі немізді аяқтайық, от кеңестерінен атсай, жанып тұрған лапылдап сразу келіп ақша жасап алсат ашып алатын деп бір кеңес айтсай. Жоқ, енді бірінші енді кез келген адам кәсіп бастап өзін жақсы ақша тапқысы келеді, енді кәсіпке қызығып жүрген адамдарды айтайын, жақсы жетістікке жеткісі келеді, ол енді кәсіпкердің басты несі ақша тапқысы келеді. Енді бірақ көбінде бізде, мен енді өзбек халқымен жұмыс істеп көрдім, түрік халқымен жұмыс істеп көрдім ұзақ уақыт, қытайлармен жұмыс істеп көрдім. Ол кісілер ұзаққа ойлайды да, пландады, асықпайды. Мысалы бүгін бір зат сатады, екі зат, ақырын ақырын планмен келеді. Ал енді бізде жалпы қараймын, мысалы саудаға кіріп жатқан айналамызда адамдар болса, бірден көтеріліп, бірден ақша тауыпқысы кетеді. Енді осы уақытта ойлаймын, біраз сабыр сақтап, кейбір нәрсені еңбек ету керек деп, сабырмен еңбек қана болғанда ғана жақсы нәтиже болатын шығар біраз. Ал егер ол нәрселерді болмай, тек қана мен
сайт жасай салам, сосын сүйтип, булайча сата салам деген адамдарга мысалы кибирөөнү сол ойлойт да, мен иштей салам, болду мен акча тап кетем, осынча салам, осынча чыгат деп. Бирок оган көп убакыт керек да, мысалы түрк халкына карайсың, бир жерде бир адам 20-30 жыл жумуш иштей берет. Бизде 4-5 ай жумуш иштейт, сосын башка жумуш издеп жүрөт. Ано бир киши айткан, бизде гана бар ау дейм осы деп, жумуш иштеп жүрүп, жумуш издейтиндер. Я, жапондуктарда сондай го, шакунин дейди го. Бир саладан эксперт болгон, бир саладан маман болгон мисалы алдын же бир кино көрдүк да, сол жерде бир суши го, сонун сушидин этин балык тазалоо үчүн 20 жыл убакыт кеткен го. Балыкка дейин өтүү үчүн одан кийин аларга шакунин деген атак берет. Энди бизге кыйындоо үчүн мен да көп жагдайда мисалы ана жол кайсы Мирбек мырзадан койдум, нисинен көрүп калдым. А жок эле Өркен мырзадан көрдүм да. Анан Арнольд Шварценеггердин мисалышы, менде эч качан план Б болмаган депчи. План А мен результат калып келген. Катты унат да. Я бизде неге? Бизде көбүнесе план Бсы жүрөт го. Бир саусагыбыз бөгөлүп жүрөт. Сизге жумушка келем да, менин жумушка келгиси келип, башка бирөө менен жумушка келгиси келип ойлор менен сүйтүп жүрөт да адамдаршы. А ал узак мерзимде ал ашылат да. Кыска мерзимде мен сиз айтам, адамдарга жакшы болуп көрүнүүгө болот. Бирок узак мерзимде ал сенин ниетиң билинип коёт да. Сакен мен мына жай айтып атырмын го, әлемдік компанияларды, әлемдік жанегі бизнес тренерлер болсын, әлемдік жа сатушылар, продажниктер болсын, көбүдөр тийм. Олардын идеясы, идеологиясы, өмүргө, бизнеске деген көз карас. Сол тустан мисалы көп кейде бир парадокстар болуп жатат. Мисалы мындай. Кибир жерде ең бірінші продукт ретінде ең бірінші мән беретін, ең бірінші көңіл бөлетін ол клиент дейді да бір компанияларша. Вот бізге ең бірінші клиентке жұмыс істеуіміз керек, кейін барып қызметкер, мысалы мен өзім деген сияқты. Сіздердің тұстарыңызда сізде сіз бірінші клиентке қатты мән бересіз бе, немесе қызметкерлеріңізге мән бересіз бе? Осы қайсысы бірінші жүреді? Енді негізінде былай алып қарағанда, мен көбінде енді өзім ойланып көрмедім, бірақ енді істеген бүгінге дейін істелген барысқан қарағанда, біз командаға көбірек мән беретін адаммын. Иә, көбірек команданың ішінде дұрыс жұмыс істеуі, дұрыс енді бір-бірімен қарым-қатынастың болуы, дұрыс мотивация бере алу деген сияқты. Көбірек соған қараймын деп ойлаймын. Өйткені мен олармен командамен дұрыс қарым-қатынас орнатып, команданыңға былайша айтқанда мотивация бере алсам, оларда дұрыс жұмыс болады. Клиентпен де бір проблема бола қоймайды деп ойлаймын. Енді бізде қазір көп жерде, кейбір жерде клиенттің де не жақтары болады, енді жағдайына байланысты, бірақ негізінде командамызға көбірек көңіл бөлеміз. Махаббат бәрін жеңбек дейсіз ғой, өз өзін жақсы көрген адам клиентті де жақсы көреді дейсіз. Өз жұмысын өзін жақсы көріп тұрған адам жақсы жұмыс істейді, ол нәтижесі де жақсы болады деген ойлаймын. Дұрыс, сәке, рахмет, сұхбатыңызға рахмет, опытыңызбен, шынайылықпен бөліскеніңізге рахмет. Сәттілік, өсе беріңіз, өркендей беріңіз, дами беріңіз. Жақсы.